Баршаңызға сәлем достар, сіздермен мөлдір. Бүгін сіздерге ашыған айраннан жасалатын пирогтың рецептісімен бөліскім келеді. Бұл пирог өте нәзік, жұмсақ, дәмді, үлпілдек болып шығады. Міндетті түрде видеоны соңына дейін қараңыздар. Ең алдымен ыдысымызға 3 жұмыртқамызды шағып саламыз. Содан соң қант саламыз. Екеуін жақсылап шанышқының көмегімен араластырып аламыз. Венчикпен немесе миксермен де араластыруға болады. Қанты жақсылап еру қажет. Және осындай ақ болған кезде сұйық май қосамыз. Оны да араластырамыз. Енді айранымызды қосамыз. Айран ашыған болу міндетті емес. Оны да араластырамыз. Бір шай қасық сода саламыз. Араластырамыз. Содан соң илектен өткізілген ұнымызды аз-аздан 3-ке 4-ке бөліп салып араластырып отырамыз. Бір ас қасық какао қосамыз. Оны қоспауға да болады. Пирогтың консистенциясы қаймақ тәріздес болу керек. Табамызға пергамент қағазын төсеп, сұйық массамызды құйып, қызып тұрған 160 градустағы пеште 45-50 минуттай пісіріп аламыз. Өте жай пісіру қажет, сонда әдемі болып піседі. Толықтай бөлме температурасында суытамыз. Пирогымыз толықтай суыды, өте дәмді, жұмсақ, үлпілдек болып шықты. Ашыған айраннан жасалғандығы мүлдем білінбейді. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.